Шымкентте 12 жасында зорлық көрдім деген қыз азғындыққа барған адамның заңмен жазаланғаны қалайды. Оның айтуынша, осыған дейін айтылған шағымды да, атанас жазған арызды да полицейлер дұрыс қарамаған. Тергеуші түлкі бұланға салынып, қылмыстық істі сотқа жеткізбей екі рет тоқтатып тастады дейді. Енді әділдік іздеген қаршадай қыз бен оның жақындары адвокаттарға жүгініп отыр. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртайұлы жалғастырсын. Түрін көрсетпеуді өтінген қаршадай қыздың айтуынша, ол бастан кешкен сұмдық жайт осыдан 2 жыл бұрын болған. Сөзінше өзін 19 жастағы жігіт алдап кездесуге шақырып, 12 жаста екенін біле тұра мәжбүрлеп жыныстық қатынасқа түсірген. Алайда ол бұл әрекеті үшін жаза алмақ түгілі. Күдікті деп танылмаған да дейді жеткіншек. Түркістан облысының бір күдікті ер азамат мені пәтерге алып барып зорлаған болатын. Келісімсіз қинап, менің телефонды алып қойып, осы уақытқа дейін мен қатты стрессте болып, мен ол оқиға жайлы айта алмадым. Енді осы іс бойынша ақпан айында іс қайта ашылды. Сонымен осы 6 ай аралығында біздің осы ісімізді 2 рет тоқтатып тастады. Оқиға белгілі болғанда жеткіншектің жақындары құзырлы органға жүгініп, ақпанда полицияға арыз қалдырған. Алайда одан еш нәтиже шықпаған. Бүгінде зорлық көрдім деген қыздың құқығын қорғауға кіріскен адвокаттар қылмыстық істің дұрыс қаралмағанын айтады. Тергеушінің өзі бірқатар заңсыздыққа барған дейді. Ол жаңа дәлелдерді өшіріп тастаған, WhatsApp-пен жаңағы тұлға, заңсыз әрекеттер жасаған тұлға, 12 жасар қызға жазған WhatsApp-пен жаңағыдай қыздығыңды тіге саламыз, ананы бүйтеміз, мынаны сөйтеміз деген дәлелдердің бәрін өшіріп тастаған. Бірақ бізде көшірмелер бар. Енді бұл жерде сол Әл-Фараби ауданының полиция қызметкерлері істі қайта-қайта тоқтатып жатыр. Шымкент қалалық полиция департаментінің хабарлауынша, қыздың жақында ақпанда жазған арызға қатысты қозғалған қылмыстық іс. Сот медициналық сараптаманың нәтижесінде арызданушылардың уәждері расталмауына және қылмыстық құрамның болмауына байланысты тоқтаған. Ал адвокаттар оқиғаны кәмілетке толмаған баланы зорлау қылмысы бойынша қайта тергеуді талап етеді. Ол үшін қажетті айғақтар барын айтты. Құқық қорғаушылар бүгінде бас прокуратура мен балалар омбудсменіне хат жолдаған. Олар қылмыстық істі тоқтатқан тергеушінің де үстінен шағым түсірген екен. Оразай Нұртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.